Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы. Және де мен Алиса Аманова. Ал бүгінгі студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Әйгерім Арманқызы, бірыңғай жинақтаушы қорының маманы. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Енді бүгін несіп жатырмыз, Ақтөбе ақпарат орталығында сіздер үлкен брифинг өткізгелі жатыр екен сіздер, қазір сағат 3-те. Оған дейін сізді студиямызға қонақ ретінде шақырып, сол жерде айтылатын ақпараттармен бөлісуді сұраған болатынбыз. Келгеніңіз үшін рахмет. Енді бірінші жарты жылдықта қандай жұмыстар атқардыңыз? Сол турасында айтып берсеңіз бізге. Жалпы 2016 жылдың осы бірінші жарты жылдығындағы жұмыс, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының атқарған жұмыстарына тоқталып кететін болсақ, ең алдымен халықтың барлығына өте қызықты, бәрін қызықтыратын жағдай ол инвестициялық табыс. Жалпы осы жарты жылдықта 2016 жылдың 1 қаңтарынан бастап осы күнге дейін таза инвестициялық табыстың сомасы 271 мың 121 миллиард теңгені құрап отыр. Ол 2015 жылдың осы жарты жылдығымен салыстырғанда 2 есеге артып отыр. Мәселен, 2015 жылы бұл көрсеткіш 141 миллиард теңгеге тең болатын еді. Және де осы қазір бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында жеке зейнетақы шоттары көптеп ашылуда. Бүгінгі таңда 10 миллиардтан астам жеке шоттар бар. Оның ішінде көп бөлігін алып тұрған міндетті зейнетақы жинақтары. Және де осы республикамыз бойынша 403.362 бірлік міндетті кәсіптік зейнетақы жарналары бойынша ашылды. Ол 2014 жылы енгізілген болатын. Және де ерікті зейнетақы жарналары да ашылуда. Оның саны бүгінгі таңда 39.071 бірлікке тең болып отыр. Жалпы осы жинақтарының жалпы сомасына келетін болсақ, 6.122 триллион теңгені құрап отыр. Оның ішінде осы басым бөлігін міндетті зейнетақы жарналары алып отыр. Яғни 98.6% осы міндетті зейнетақы жинақтар алып отыр. Және де осы қазір біздің қазіргі таңда зейнетақы шотының жай күйі туралы ақпаратты алу осы қордың 276 бөлімінен Ақтөбе облысы бойынша 16 бөлімшеден алуға болады. Оның ішінде қалада 2 бөлімше бар. Соған келіп алуға болады ақпаратты, жай күйі туралы. Және де электрондық пошта байланысы арқылы, және де 3w.enpf.kz сайтынан. Және де бізде ұялы қосымша пайда болды. Android, iOS, Windows Phone жүйесіне жүктеп алуға болатын. Сол арқылы алуға болады. Яғни қазіргі таңда бізде басты ЕМПФ-тің басты мақсаты осы адамдарға жеңілдету үшін ешқайда бармай, үйінде отырып электрондық байланысты күшейтудеміз. Барлық жеңілдіктерді сол халықтың жағдайын жасаудамыз. Енді әйгерім, иесіз жатқан шоттар бар деп естідік. Ол шоттардың жағдайы қалай болып жатыр қазір? Жалпы иесіз деген ол иесіз емес, оның иесі бар. Бұл шоттардың түбі осы зейнетақы жарналарын алғашқы кезеңінен басталады. Яғни басында жұмыс берушілердің осы жұмысшылардың деректемелерін дұрыс емес берілген арқылы. Яғни тегі дұрыс берілмеуі мүмкін. Және ол кезде өзіңіз білесіз, жеке әлеуметтік код болды. Соны дұрыс термеген жағдайда ол басқа шот болып бөлек тұрды. Қазір соны бәрін біріктіріп жатырмыз, иесін тауып жатырмыз. Халық міне өздері білетін шығар, хабарласып, сізде осындай шот бар, келіп біріктіріңіз деп осы уақытқа дейін айттық. Қазір біз оны көріп, өзіміз базада көріп тұрып, автоматты түрде біріктіріп жатырмыз. Яғни салымшының келуінсіз. Келуіңіз өздеріңіз, сол екеуін, сол екенін көріп тұрсақ,
өзіміз осы қорда сол жұмыс жасалып жатыр. Енді қазіргі халықты көп толғандырып отқан сұрақ, әлеуметтік желіде де, басқа да жерлерде жазылып жүр, зейнетақы қорын алдын алуға болады екен деген бір ақпарат тарап жүр. Сол ақпараттың қаншалықты рас, рас емес екенін сізден сұрағымыз келіп отыр. Алдын ала. Мерзімнен бұрын. Демек, зейнетке шықпастан бұрын, мысалға мен осы уақытқа дейін жинаған зейнетақы қорымды қандай да бір өзімнің керегіме, керек жарағыма жұмсағым келетін шығар. Ала алам ба деген сұрақ. Бұл жағдай осы жақында болған неге мақалаға байланысты шығар. Өйткені бізден қорынатынан шыққанда біз оны айттық, алдағы мақсат етіп қойдық. Жоспарлар, иә? Жоспарлар. Яғни денсаулығы жағына, денсаулығына байланысты, немесе қазір мына тұрғын үймен көп деген мына қиындықтар туындауда адамдарда, соған байланысты болашақта береміз ба деген ой бар. Ой бар. Сол мақсатта шетелдің тәжірибелерін қолданып, иә, қарастырудамыз. Ол кезде сол шетелдің тәжірибелерін қазір қарастырып келе жатқанда бір айта кететін жай, олар береді екен, егер жеткілікті болса. Яғни егер ертең ол зейнетке шыққаннан кейін ақшасы қалатын болса ғана береді екен. Және де тағы бір шарты, сол шетелдегі азаматтардың көбі ерікті зейнетақы жарналарын жинау арқылы солай алады екен. Яғни бізде қазір кез келген азамат ерікті зейнетақы жарнасын ашып қойып, жинай берсе, 50 жасқа толғанда ол соны шешіп алады, заң бойынша. Заң бойынша шешіп алады. Сол сияқты, егер қазір ерікті зейнетақы жарналарын ашу көп қарастырылуда ғой, егер солай жинап-жинап жасаса, келесі осы алдағы уақытта мүмкін одан ерте болуы мүмкін. Сол сияқты, мына шетелдің тәжірибесінде сол екі шарт бойынша беріледі екен. Денсаулығына байланысты, және де тұрғын үй сатып алуға байланысты, иә? Сол шетелдегі. Енді естіп жатырмыз, тағы да бір жаңашылықтардың бірі, әскери азаматтардың жарналарының жартысын мемлекет қазынасына құяды деген де ақпарат бар. Сол қаншалықты рас? Ол рас. 2016 жылдың міне бірінші қаңтарына дейін жалпы осы әскери қызметтегі адамдар екі бөлек категория бойынша шығатын еді зейнетке. Яғни біріншісі ол 98 жылға дейін 10 жыл немесе одан аздау 10 жыл немесе одан да көп стажы бар. Ал екінші одан кейін 98-ден кейінгі, яғни осы зейнетақы жинақтарына қатысушылар. 98-ге дейін 10 жыл істеген әскери қызметкерлер толық зейнетақы жарналарын алатын еді, толығымен. Одан кейінгілер жартылай. Сонда әр жылы шыққан адамның зейнетақы мөлшерлері әртүрлі болды. Қазір соны теңестіру мақсатында 98 қазір уже азайып жатыр мысалы. Соны теңестіру мақсатында осы үкіметтің шығарған заңы. Яғни 98-ден кейінгі, осы уақытқа дейінгі зейнетке шыққан адамдардың өздерін алған зейнетақы жарналарын 50% қайтару арқылы. Егер қайтарған жағдайда, онда үкімет оларға 98-ге дейінгі болған мөлшермен, бірге толық мөлшермен береді. Қазір енді осы 2016-дан бастап, әскери қызметкерлер толық мемлекетке берілді. Енді уақытымыздың шектелуіне байланысты соңғы сұрақ қойып кетеді сізге. Көп балалы аналарға берілетін көмек осы уақыттан бастап алып тасталынады деп. Дегенде сыбыс бар, соны сұрап кетсең, айтып кетсеңіз толығырақ. Көп балалы аналар, мысалы, 5 жасқа дейін, 5 немесе одан да көп, оны 8 жасына дейін тәрбиелеген ана, 53 жасына толған кезде мемлекеттен де
зейнетақы алып отыратын еді, және бізден зейнетақы жинақтарын шешіп алатын еді. Қазір бұл тек қана мемлекеттен алынатын зейнетақы арқылы зейнетақымен ғана шектеліп қалды. Дегенмен бізге бұрын осылай 53 жасында шығып кеткеннен кейін, бізден зейнетақы жарналарын шешіп алғаннан кейін, міндетті зейнетақы жарналары оған төленбейтін. Қазір бұл мүмкіндік бар, әлде де төлене береді, өзіңіз білесіз. 2018 жылға дейін 53 жастан шығады, одан кейін жарты жылға көбейе береді. Сонда 2027 жылы әйелдер 63 жасында зейнетке шығатын болады. Сол мақсат, сол зейнетке шығарудың жолын біріктіру мақсатында жалпы сол зейнетке шығатын 53 жастағы әйелдердің зейнетақы жинақтарының сомасын көбейту мақсатында осы заң шығарылған болды. Айгерім, рахмет сізге уақыт бөліп студиямызға келіп, осындай пайдалы ақпаратпен бөліскеніңіз үшін, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Ал біз өз кезегімізде көрермендерімізбен бағдарламамыздың келесі санына дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздесейік.